Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер! Егер сіздер дене бітімдеріңіз өте әдемі әрі сымбатты болғанын қаласаңыздар, бізбен бірге таңғы жаттығуымызды бастаңыздар. Ендеше жаттығуларымызды бастаймыз. Жаттығуымыздың алғашқы түрі орнымызда тұрып адымдаймыз. 1, 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуға көшеміз. 1, 2, 3, 4. Аяғымызды жоғары көтереміз. 1, 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар, достар. Ал енді қолымыз белімізде, аяғымызды жоғары қарай көтереміз. 1, 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Бәрекелді, достар. Ал енді дәл осылай аяғымызды артқа қарай көтереміз. 1, 2, 3, 4. Жоғары ұмтыламыз. 1, 2, 3, 4. Аяғымызды көтереміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар, достар. Ал енді иығымызбен оң және сол жаққа қарай қимылдар жасаймыз. 1, 2, 3, 4. Иілеміз. 1, 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Тағы да 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар, достар. Ал енді қолымызбен оң жаққа қарай иілеміз. 1, 2, 3, 4. Жылдамдатқан кезде 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығуымыз қолымызды көтеріп сол жаққа қарай иілеміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ал енді қолымызды алдыға қарай иеміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар. Келесі жаттығуымыз қолымыз белімізде, иығымызбен артқа қарай ұмтыламыз. 1, 2, 3, 4. Жылдамдап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар, достар. Бүгінгі біздің таңғы жаттығуымыз осымен аяқталды. Ал таңғы жаттығудың түсіріліміне ат салысқан үшін Олимпик спорт кешеніне алғысымызды білдіреміз. Келесі кездескенше әр таңдарыңыз шаттыққа толы болсын.